Ман қауым үшін күндердің қайырлысы жұма күні болса, түндердің қайырлысы қадыр түні. Бұл қасиетті кеш мамырдың 19-нан 20-сына қараған түніне сай келіп отыр. Діни наным бойынша қадыр түні сауаптар еселеніп жазылатын ерекше түн. Бірақ карантин шараларына байланысты жылдағыдай қалың бұқара болып, мешіттерде жиналуға әріде тыйым салынады. Өйткені жұқпалы індеттің қаупі толық сейілген жоқ. Бұл туралы өңірдің бас имамы Бейбіт Мырзагелдиев брифинг барысында мәлімдеді. Жалпы мұсылман әлемінде қасиетті кештер мен айтулы күндер жетерлік. Соның ішіндегі ең маңыздысы әрі бірегейі қасиетті Рамазан айындағы қадыр түні. Бұл түн жасаған әрбір ізгі амалдар мен құлшылықтардың, қайырымды істердің сауабы мың еселеп жазылатын түн. Осы кеште барлық періштелер жер бетіне ізгі амалдар үшін жіберіледі және мың айдың сауабын нәсіп етеді. Қадыр түнінде мұсылмандар имамдардың уағыздарын тыңдап, көкейлерінде жүрген сұрақтарына жауап алып, көптеген ізгілікті амалдарды үйреніп, таң сәресіне дейін құлшылықпен өткізгені дұрыс. Жалпы бұл рухани кеш адамзат баласын бірлікке, бауырмалдылыққа ата-ананы құрметтеуге, отбасы мүшелерімен жақсы қарым-қатынаста болуға шақырады. Айта кетсек, аталған түнге дайындық шаралары еліміздің барлық облыс орталық және аудандық мешіттерінде жүргізіліп жатыр. Көпбалалы жалғызбасты аналарға, әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға қайырымдылық жасалып, халықтың ынтымағын арттыру мақсатында уағыз насихаттар онлайн форматта жүргізіледі. Дегенмен құлшылық үйлеріне адамдардың көптеп жиналуына әлі де болса тыйым салынады. Дін өкілдері де тұрғындарды баршаға ортақ ережені сақтауға шақырады. Біздің 12 ай жасалған құлшылықтарымызды, 12 ай бойы жасаған әр күндегі жасап келе жатқан құлшылықтарымызды үдете түсетін Рамазан айы, оның ішінде осы қадыр түні күні. Қолымыздан келгенше кештерде бір сәт болса да мүмкіндікті пайдаланып қалуымыз керек. Биылғы жылы қадыр түні бас санитардың, дәрігердің шешіміне қарай Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы қадыр түнін үйлерде өткізуге шақырады. Барша интернет мүмкіндігі бар жерлердің барлық халқына иншалла біздер тікелей эфирде қызмет көрсететін боламыз. Аллах тағала ниетімізді қабыл, мұратымызды асыл етсін.